Баршаңызға сәлем қыздар, қалдарыңыз қалай? Мен бүгін сіздермен өте пайдалы лимоннан жасалған тосап рецептімен бөлісетін боламын. Лимоннан жасалған тосаптың пайдасын мен айтпасам да барлықтарыңыз білетін боларсыздар. Лимон тосабы немесе лимонның өзі тұмауға қарсы таптырмас, тегін әрі пайдалы дәрі десем де болады. Тосап жасауға кірісеміз. Лимонды тазалаған кезде видеода көрсеткенімдей лимонның ішіндегі ақ қабықтарды тазалау керек, ол кішкене қышқылтым дәм береді. Ал сүйегін алып тастауға да қалдыруға да болады. Дайын лимондарды блендер немесе ет тартқыш арқылы өткізіп аламыз. Тосабыңыз одан да пайдалы болғанын қаласаңыз 2-3 бас имбир қосып жіберуге болады. Имбирді тазалап аламыз, одан кейін дәл осылай ет тартқыштан немесе блендерден өткізіп аламыз. Барлығын араластырып үстіне қант қосамыз. Егер тек қана лимоннан жасайтын болсаңыз, 1 кг лимонға 1 кг 200 грамм қант қосамыз. Егер де имбир қосатын болсаңыз, 1 кг лимонға 1,5 кг қант қосамыз. Қантты ұнатпайтын болсаңыз немесе қант қолдануға болмайтын жағдайлар болатын болса, оның орнына бал қосуға болады. Қатып қалған ешқандай рецепт жоқ, сол үшін қалаған нәрсеңізді қоса берсеңіз болады. Бірақ бір ескере кететін жайт, лимонның қышқылдығына байланысты, егер қантты аз қосатын болсаңыз, онда морозильникте сақтау керек, себебі тоңазытқышта тұрса ашып кетуі ықтимал. Бұл тосапты бірнеше айға дейін тоңазытқышта сақтауға болады. Рецепт ұнаған болса және қазақша каналдардың өсуіне үлес қосқыңыз келсе, маған каналыма жазылып, лайк басып, комментарий қалдырып кетуді ұмытпаңыз. Егер де сіздерді қандай да бір рецепт қызықтыратын болса және соның жасалу жолын көргілеріңіз келсе, комментарий бөліміне қалдырып кетіңіз. Мен міндетті түрде жасап көрсетемін. Тосаптың ішіндегі қант жақсы еру үшін 4-5 сағат жылы жерде қоямыз, сол аралықта бірнеше рет қозғап тұрамыз. Қанты толық еріген соң ғана банкаларға құйып тоңазытқышта сақтаймыз. Егер тоңазытқышыңызда қоятын орын болмаса, бір қайнатып жіберіп, банкаларға жауып тастауға да болады. Осымен біздің лимонды тосабымыз дайын. Түсі жағымды, иісі аңқып тұрған өте пайдалы тосапты дайындап көріңіз.